Ниш құрамасы 5-ші рет еліміздің ең үздік олимпиадалық командасы деп танылды. Айта кетейін, республикалық байқау Шымкент қаласында өткен. Бұл ретте Павлодар қаласынан 13 зияткер бақ сынаған болатын. Әріптесім жеңімпаздармен тілдесіп қайтты. Жаратылыстану математикалық бағытындағы пәндік олимпиада ел көлеміндегі ең үздіктерді жинады. Жүздің ішінен дара атанған өңіріміздің оқушылары керемет нәтиже көрсетті. Солардың бірі жасын Егінай. Жас информатик Шырайлы Шымқалаға тек жеңіс үшін бардық дейді. Мен ойымша олимпиада жақсы өттім. Бірінші біз емен физика, математика, информатика сабақтары Алматыға барып, онда бір апта дайындалды. Одан кейін біз Шымкентке барып, олимпиаданы жақсы жаздық деп ойлаймын. Өзім ойымша осы олимпиададан ниш балалар жақса орындар алды. Өзім информатика пәнінен тапсырдым. Балалар әрине мықты болдым. Бірінші орын алмадым, бірақ келесі жылы өзім жақсы тырысамын деп ойлаймын. Бұдан өзге жас математиктер, химиктер, физиктер мен географтар жеке және командалық есепте жеткен жетістіктер мен ништің жоғары стандарттарын қайта растады. Қоржынымызда жалпы саны 11 медаль бар. Жалпы Павлодар облысында, Павлодар қаласында ең бір үздік мектептердің бірі, өйткені біз балаларды тек қана жаңағы оқу бағдарламасын қана меңгеріп қоймай, сонымен қатар жаңағы терең теориялық білім алу, жаңағы өз білімдерін практикада қолдану және осы дарынды балаларға жағдай жасау. Сол арқылы осы біздің балалар осындай нәтиже көрсетіп жатыр. Осы орайда жас зияткерлер білімдерін шыңдауды жалғастыруда, сондай-ақ алдағы уақытта өтетін халықаралық олимпиада командасына енуіміз де мүмкін дейді. Бекбол Мырзахан, Александр Колесников, Ирбис телекомпаниясы.